Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпараттың арнайы шығарылымы. Бүгін жалпы ұлттық аза тұту күні. Президент Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы адам өліміне соқтырған қайғылы оқиғаға байланысты 29 тамызды жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Қайғылы оқиғаға байланысты бүгін сағат түнгі 12:00-де елордадағы бас байрақ пен еліміздегі барлық тулар төмен түсірілді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев аза тұту күніне байланысты қаза болған әскери қызметшілер мен құтқарушылар ерен ерлік пен нағы жанқиярлық көрсетті. Елеріміздің есімі ел жадында мәңгі сақталады деді. Бұл ел тарихында 10-ші рет жарияланып отырған жалпы ұлттық аза тұту күні. Еске сала кетсек, 26 тамыз күні сағат кешкі 7-лер шамасында Жамбыл облысы Байзақ ауданында әскери бөлімнің қоймасында өрт шығып, салдарынан жарылыстар болды. Жамбыл облысындағы жарылыстан қаза тапқандар саны 13 адамға жетті, бірақ тек 10-ына қатысты ғана мәлімет бар. Ал денесі табылған тағы 3 адамның аты жөні анықталып жатыр. Көз жұмған азаматтар Мержан Қақпасынұлы Айманов, азаматтық қорғау полковнигі Александр Николаевич Микропула, азаматтық қорғау подполковнигі Арнұр Серікұлы Темірболатов, азаматтық қорғау сержанты Елдос Қадырбайұлы Сандыбаев, азаматтық қорғау сержанты Тәңірберген Құлайбергенұлы Төребеков, азаматтық қорғау сержанты. Марат Сайлауұлы Мешімбай, сержант. Еркін Ерікбайұлы Нәдірбеков, старшина. Руслан Жүрсінбайұлы Жамболатов, ефрейтор. Оразбек Дайырбекұлы Дәлібаев, әскерилендірген күзет қызметшісі. Арман Қуанышұлы Қапезов, әділет полковнигі. Жамбыл облысында қызметтік борышын атқару кезінде жанкештілікпен қаза тапқан қызметкерлерге мемлекеттік наградалар берілді. Бұл туралы мемлекет басшысының арнайы қаулысы шықты. Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі бастығының орынбасары Мейіржан Қақпасынұлы Аймановқа халық қаһарманы атағы, айрықша ерекшелік белгісі алтын жұлдыз бен отан ордені берілді. Сондай-ақ Қапезов Арман Қуанышұлы және Микропула Александр Николаевичке бірінші дәрежелі айбын ордені берілді. Ал Дәлібаев Оразбек Тайрауұлы, Жамбулатов, Руслан Жүрсінбайұлы Мешімбай, Марат Сайлауұлы Нәдірбеков, Еркін Ерікбайұлы Сандыбаев, Елдос Қадырбайұлы Темірболатов, Арнұр Серікұлы және Төребеков Тәңірберген Құдайбергенұлына үшінші дәрежелі айбын ордені берілді. Жарыста қаза тапқан әскерилер мен құтқарушылар жер қойнына табысталды. Кешелі бері Аласапранда ерлікпен қаза тапқан қызметкерлердің 12-сін соңғы сапарға шығарып салу рәсімі өтті. Жылған жұртшылық опат болған азаматтардың отбасына көңіл айтып сабырға шақыруда. Қызметте жүріп қабияда қаза тапқандардың жанұяларына жан жақты қолдау көрсетілмек. Сабыр етіңіз, сабырлар жасаңыз. Қайғыдан қан жұтқан отбасыларына көңіл айтуға көпшілікпен бірге облыс әкімі мен төтенше жағдайлар және қорғаныс министрлігінің өкілдері де келді. Олар қаза болған азаматтардың отбасына барлық көмек көрсетілетінін жеткізді. Өрт сөндіру бригадаларының басшысы бір күнде бірнеше отбасының қайғысын бөлісуге қатысу өте ауыр дейді. Төрт қызметкерімізді бүгін жерледік. Азаңнан сағат 9-дан бастап. Оны бөлек айтуға болмайды. Әрқайсысы жеке тұлға. Өте барып көңіл айтқан өте қиын, бірақ сол жерде дәл сол сәтте сөздерде өзі жүректен шығады. Әкелерінде бәрі сұрайтыны, балам қайда, кетіп еді менге келмеді ғой деп. Ерлікпен қаза тапқан қызметкерлердің жерлеу рәсімі мен басқа да шығындары мемлекет тарапынан өтелмек. Ол отбасыларға төленетін арнайы өтемақыдан бөлек тұрғын үймен қамту мәселесі де жақын арада шешімін табады. Қаза болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтамыз, қайғырып. Ол азаматтар ерлікпен қаза тапты. Барлық мемлекет тарапынан тиісті әлеуметтік қолданыстағы заң аясында берілетін көмектер беріледі. Қазір жарылыс кезінде қаза болып есім анықталмаған үш азаматтың жеке тұлғасын анықтау үшін түрлі сараптамалар тағайындалған. Ал іс-түссіз жоғалған құтқарушыларды іздеу жұмыстары күндіз-түні жалғасуда. Қазір оқиға орнында өрт сөндірушілер мен саперлер жұмыс істеуде. Жарылыс салдарын жою жұмыстарына мыңға жуық адам жұмылдырылған. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдар Құлып, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.
Тараз қаласындағы көппейінді ауруханада 4 науқас жан сақтау бөлімде жатыр. Екеуінің халі аса ауыр дейді мамандар. Қазір тілшіміз Данияр Асқарұлы бізбен байланысқа шықты. Данияр, қайырлы күн, ауруханадағы қазіргі ахуал қандай? Иә, Шерхан, қайырлы күн. Қазір біз Тараз қаласындағы көппейінді ауруханада тұрмыз. Апат орын алған уақыттан бері мұнда Тараз қаласына 93 азамат түрлі дене жарақаттары мен дәрігерлердің көмегіне жүгінген болатын. Қазір олардың басым бөлігі үйлеріне қайтарылған. Менің жанымда осы аурухананың бас дәрігері орынбасары Сәкен Жұмаш мырза тұр. Сәкен мырза, мынаны айтыңызшы, қазір ауруханада қанша азамат ем алып жатыр, олардың жағдайы қалай? Қазіргі сол 93 азаматтың қалғандары 28 науқас жатыр. Сол 28 науқасында арасындағы 4-і ауыр халде, 4-і жансақтау бөлімінде жатыр. Оның ішіндегі екеуі жағдай бір қалыпты, ал екеуі 85-50% пайыз күйік шалған. Олардың жағдайы кішкене ауырлау, бірақ бір қалыпты. Барлық төртеуіне де барлық емшаралар қолданып, Алматыдан сол 27-сі күні ұшақ қонып, 4-ші қалалық Алматының ауруханасынан бізге конвульсиол және реанимациян азаматтары келіп, барлық дәрілерін өздерімен алып келіп, және де лечение бәріне коррекция жасап кетті. Қазір енді жай палатада жатқан 24 тұрғынның жағдайы қандай? Алдағы күндері үйлеріне қайтару жоспарда бар ма? 24 тұрғынның 50% алатын болсақ, оларға қазір қайтуға дайын. Бірақ енді ары қарайды үйден қайтқаннан кейін қайтып келмеу үшін біз оларды соңғы өзінің жазылғанға дейін ұстап отырмыз. Олардың жағдайы бәрі бір қалыпты. Қазір қанша дәрігер мен медбике жұмылдырылған емдеу шараларына? Енді олардың бәрі қазір біздің нейрохирургиялық бөлім мен травматолог бөлімде жатыр. Ең нағызғы жаңағы аяқтарымен және де беттерін күйік шалған, сосын бастарын зақым келген ең көп травманың біреуі сол. Оларға 26 күні осы оқиға болған кезде 50 дәрігер, 78 орта медбике жұмылдырылған. Қазір жағдай толық бақылауда. Толық бақылауда. Өзіміздің тарапымыздан таңертең келіп бәрін қарап шығамыз. Қосатын емдеріміз болса қосып, бериверскаларын жасап, олардың бәрін жағдайын бір қалыпты ұстап отырмыз. Жақсы, Сәкен мырза, рахмет, істеріңізге сәттілік тілейміз. Иә, құрметті көрермен, естеріңізге сала кету керек. Апат аймағына жақын орналасқан ауылдардан 3000-ға жуық тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілген болатын. Қазір олар үйлеріне қайта оралып, қалыпты күн кешуде. Шерхан, менде әзірге осы. Рахмет, Данияр. Бізбен Жамбыл облысынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Данияр Асқарұлы болатын. Жалғастырамыз. Жамбыл облысындағы инженерлік оқ-дәрілер қоймасында әскери саперлер жұмыс істеп жатыр. Олар мина тартқышпен жабдықталған бронды транспортерларды пайдаланып жатыр. Қорғаныс министрі өрттен зардап шеккен қойма аумағын қарап шықты. Оқиға орнында төтенше жағдайлар министрімен және Жамбыл облысының әкімімен кеңес өткізді. Өрт салдарын жоюға қатысты бірлескен іс-қимылдар үйлестірілді. Негізгі күш-жігер халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Жарылыстан кейінгі радиация деңгейі тексерілді. Қазгидромет Байзақ ауданында оқ-дәрі қоймасындағы өртке байланысты жоспардан тыс ауа сынамасын алды. Яғни ластаушы заттардың шоғырлануын анықтауға тырысты. Азот және күкірт диоксиді, көміртек оксиді, формальдегид және фтор сутегі секілді химиялық қосылыстар өлшенді. Нәтижесінде ластаушы заттардың шекті рұқсат етілген концентрациясы мен радиация деңгейінің артуы анықталған жоқ. Тараз қаласына кіреберістегі блок бекеттер алынып тасталды. Қазір барлық бағыттағы жолдар ашық, демек көлік қозғалысы, пойыз қатынасы қалпына келді. Облыс орталығына кіреберіс жолдардың бірінен тілшіміз Жазира Оразқызы тікелей байланысқа шыққалы тұр. Жазира, сіз эфирдесіз, қазіргі ахуал қандай? Қайырлы таң, Шерхан, армысыздар, құрметті көрермен. Иә, біз дәл қазір Тараз Алматы бағытындағы күре жолдың бойында тұрмыз. Дәл осы біз тұрған аумақта және осы жерден 4-5 шақырым жерде ең басты блок бекеттер орналасқан еді. Міне қазір өздеріңізде байқап тұрғандай, бұл жердегі блок бекеттер толығымен алынды, яғни көлік қатынасына ешқандай кедергі жоқ. Және бастысы, осы апат болған аумаққа жақын елді мекен тұрғындары да
қазір қалаға қалай емін еркін ағылып жатыр. Және де бір айта кетерлігі, қазір темір жол қатынасы да жанданды. Барлық жүк және де жолаушылар пойыздары өз кестесімен жүріп жатыр. Енді қалалық әкімдік таратқан ақпараттарға сүйенсек, қазір қанша үйдің зақым келгендігі тексеріліп, барлығы есепке алынып жатыр. Ол үшін арнайы комиссия да құрылды. Комиссия өкілдері әр үйге жеке кіріп, тұрғындармен сөйлесіп, олардың арыз шағымдарын жазып жатыр. Және де қираған бірнеше әлеуметтік нысандар бар. Атап өтетін болсақ, Үшбұлақ ауылында мектеп және медициналық пункт қатты қираған, олардың шатыры құлап, терезелері шытынаған, және де қабырғаларының да қисайғанын байқауға болады. Және де бір айта кетерлігі, қазір апат болған аймаққа жақын елді мекендерге кіруге және де тұрғындардың да емін-еркін жүріп тұруына рұқсат берілді. Тек қана әскери қойманың дәл жанында орналасқан Қайнар ауылына кіріп шығуға және тұрғандардың көшілуіне әлі де рұқсат жоқ. Қазір енді қалалық әкімдіктің өкілдері таратқан ақпаратқа сүйенсек, қазір өңірдегі жағдай тұрақталды. Тұрғындардың да қалыпты тіршілігіне оралуына барлық мүмкіндіктер жасалып жатыр. Шерхан, мендегі бар ақпараттар еті әзірге осы. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жазира Оразқызы. Жойқын жарылыстан соң жан жақты паналаған жамбылдықтар шаңырақтарына оралып жатыр. Екінің қараусыз қалған малына жем шөбін беріп, қора қопсысын тазалауды бастап кетті. Дүмпудің екпінінен тұрғын үйлеріне зақым келген. Терезеден ақ байқадым, терезелер жоқ. Ай қирады ғой деп кірдім, сөйтсе мынау несі крыша түсіп кетті. Екі стол 3 метрлік. И стулядан бір екі шеуі кетті. Олар көбісінен шетте тұрып, содан аман қалды. Үшбұлақ ауылының тұрғыны Қалдыбай Оразымбетов үйіне оралысымен жөндеу жұмыстарына білек сыбана кірісіп кеткен. Әйелі мен балалары әзірге туыстарын паналап жүр. Бастысы, басымыз аман, қираған дүние қалпына келер дейді сабырмен. Болды, в основном үш жер болса, там мелкі трещина нелер бар, штукатурка тұстаған комнаталарда. Негізі тимеңдер деген, оған көршілеріміздің бәрі үйлерін жинақ болғаннан кейін біздер де қой үйге келейік, кірісейік деп. Мынанда жөндеу керек, бәрі өйстіп тұрмайды, қыс келіп қалды, қимылдау керек. Жүгірген жұртқа ілесіп шаңырағын тастай қашқандардың бірі Данаевтар әулеті. Көршілермен салыстырғанда баспанасы бүтін, үй ішіне де ешқандай зақым келмеген. Мүліктеріміз түгел, бәріміз қамап кеткенбіз, байлап шөбін салып. Ал енді қазір соның бәрін жиыстырып тазалап жатырмыз. Қатты дүмпу ұрған ақтан терезелер сынып шығып кеткен рамасына дейін. Тұрсынаға бүгін отбасымен бірге өз қонысына оралды. Әдеттегідей малына шөп суын берсе, немересі қора ішін жинап жүр. Ал етек жеңін жинап, еңсесі көтерілген Қалдыгүл апа күнделікті тірлігіне асығыпты. Келісімен аула сыпырып, тазалық жұмыстарына кіріскен. Қалаға бардық, екі күн жоқта болды. Бүгін жан сағат 3-4 түрде келдік. Әйтеуір тыныш, бәрі жақсы дегеннен кейін. Мал жан бәрі аман, жақсы, шүкір. Бәрі үйіміз орнында. Бүгінде Байзақ ауданына қарасты Үшбұлақ ауылында 35 жанұя түтін түтетіп отыр. Бойын қорқыныш пен үрей билеген жұрт үйлеріне біртіндеп келіп жатыр. Біз келгенде кей отбасылар малын өріске шығарып, мамыражай тірлікке бет бұра бастапты. Елді мекенді полиция қызметкерлері екі тәулік бойы тапжылмай күзетті. Өзіміз аман болғаннан кейін малды ойладық, ұрлап кете ма малымыз деп жаңағы шетшек жоқ, бәрі орында екен. Полицейлер азаматтарға өте алғыс үлкен. Қазір қауіп сейілді, өңірдегі жағдай тұрақталды. Арнайы мамандар әр үйге барып тұрғындармен сөйлесуде. Олар қай баспанаға қандай шығын келгенін анықтап жатыр. Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысынан. Жарылыс болған әскери бөлім Тараздан шамамен 18 шақырым жерде орналасқан. Қорғаныс министрлігінің мәліметінше мұнда әскери қойма емес, оқ-дәрі базасы жасақталған. Бейсенбінің кешінде болған алапат жарылыс қалай басталды, қандай шұғыл шаралар қолға алынды, тағы бір тізбектеп көрейік. Әскери бөлімде өрт шыққан туралы алғашқы қоңырау өрт сөндіру қызметіне кешкі сағат 18:47 минутке кеткенде түскен. Қызыл жалынмен күреске 31 техника мен 114 адам жөнелтілді.
Өрт сөндірушілер сағат 19:12-де оқиға орнына жеткен. Төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше 28-де 349-шы әскери бөлімдегі алғашқы жарылыс сағат 19:57-де болған. Жарылыс болған әскери бөлімнің маңында үш елді мекен бар. Ең жақыны Жібек жолы ауылы, 3.5 шақырымда орналасқан. Үшбұлақ ауылы мен оқ-дәрі базасының арақашықтығы 8 шақырым. Ал Саркемер ауылы әскери бөлімнен 10 шақырым жерде орналасқан. Алғашқы жарылыстардан кейін жақын маңдағы ауылдардан шұғыл түрде халықты қауіпсіз жерге көшіру жұмыстары басталды. Ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша эвакуациялау мен қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету жұмыстарына Жамбыл облысы полиция департаментінің 300 полицейі мен 47 автоэкипажы, сондай-ақ ұлттық ұланның 520 әскери қызметшісі жұмылдырылды. Кешкі сағат 9 шамасында әскери бөлім маңындағы барлық қозғалыс тоқтатылды. Полицейлер батыс Еуропа, батыс Қытай автожолын толығымен жапты. Шымкент, Тараз, Алматы аралығында сапарға шыққан көліктер кері қайтарылды. Сондай-ақ пойыздардың жүрісіне шектеу қойылды. Түнгі сағат 1-ге дейін тұрғындарды эвакуациялау жалғасты. Жақын маңдағы 3 елді мекеннің тұрғындарына төсек орындары дайындалып, қауіпсіз жерге көшірілді. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев Саркемер ауылында журналистердің сұрағына жауап берді. Ведомство басшысы халықтың қауіпсіздігін 100% қамтамасыз ету үшін барлық шаралар қабылдап жатқанын айтты. Министрдің мәліметінше әскери қызметшілер оқиға орнында жұмыс істеп жатыр. Өрт толығымен сөндірілген, әлі бықсып жатқан 2 қойма бар. Сондықтан қойма базасына жақын жердегі бірнеше үйдің тұрғындарынан басқасы үйіне оралған. Бұл базада тек инженерлік оқ-дәрілер сақталған. Инженерлік оқ-дәрілер жарылғанда ұзақ қашыққа ұшпайды. Арысқа қарағанда тұрғын үйлер жақын қашықта емес. Базадан алыс. Алматылық зиялы қауым өкілдері халыққа қайғырып көңіл айтады. Тас түскен жеріне ауыр деген белгілі актер Асанәлі Әшімов пен ақын Ұлықбек Есдәулет марғұмдардың жақындарын бекем болуға шақырды. Алматыда да қала әкімдігі бас ғимаратының төбесіндегі жалау төмен түсірілді. Ұлт руханиятының жанашырлары онсыз да коронавирус індеті қатарымызды сиретіп жатқанда бейбіт заманда жарылыстан қаза тапқандар қабырғамызды қайыстырды дейді. Құрметті отандастар, 29 тамыз жалпы ұлттық аза тұту күні деп президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев хабарлады. Байзақ ауданында болып жатқан мынау жарылыс барлығымыздың жүрегімізді қобалжытты, қабырғамызды қайыстырды. Сонда қаза тапқан азаматтардың жанұясына мен қайғырып көңіл айтамын. Мықты болыңыздар. Осы жарылыстан біздің жүрегімізді рете қалды. Айдын күннің аманында жай түскендей жайрап атпалы азаматтарымыз қайтпас сапарға аттанып кетті. Олар да ұшып бала шағасы, отбасы, шаңырағы қалып жатыр. Біз осы отбасыларына қайғырып көңіл айтамыз. Айналайындар, бекем болыңдар, берік болыңдар, сабыр қылыңдар. Ел жұрт халық сіздерді мұндай қайғыда жалғыз қалдырмайды. Біз сіздермен біргеміз. Қазақстанның Ресейдегі елшілігінде де ту төмен түсірілді. Дипломатиялық өкілдіктің алдына түнгі 12-ден бастап диаспора өкілдері, студенттер мен мәскеулік тұрғындар келуде. Олар қазақ елінің қайғысына ортақтасып, жақындарынан айырылғандардың отбасыларына көңіл айтты. Колхоз Сверлова, қазіргі Байзағау, сол жерде туып өскен едім. Сол жағдайды естіп, шыдамай елшіліктің алдына келіп, қайғымды білдіруге ортақпын. Менің ауылдастарым, біз Москвада тұрсақ та, жүректеріміз сіздермен қайғыға ортақпыз. Енді бұл қаралы күндер қайтып келмесін. Жас қыршындар кетті, енді оларды Алла иманын берсін. Біз мәскеуліктер барлық Қазақстан тұрғындарына қайғырып көңіл айтамыз. Сонымен қатар қаза болғандардың жақындарына, туыстарына да бірге екендігімізді жеткізгіміз келеді. Жарақаттанғандар тезірек сауығып кетсін. Енді мұндай қайғылы жағдай ешқашан қайталанбаса екен дейміз.
Бұл тәуелсіз Қазақстан тарихындағы 10-шы жалпыұлттық аза тұту күні. Халықтың қабырғасын қайыстырған алғашқы қаралы күн 2006 жылы 22 қыркүйекте болды. Қарағанды облысының Шахтинск қаласындағы Ленин атындағы шахтада техногендік апат тіркелді. Қабырғасын қайыстырған алғашқы қаралы күн 2006 жылы 22 қыркүйекте болды. Қарағанды облысының Шахтинск қаласындағы Ленин атындағы шахтада техногендік апат тіркелді. Метанның жарылуынан 41 кенші қаза тапты, 7 жұмысшы зардап шекті. 2008 жыл 14-16 қаңтар. Бұл жолда Абай шахтасында метан жарылды. Жарылыс арты қызыл жалынға ұласып, 30 адамның өмірін жалмады. 14 кенші түрлі дене жарақатымен ауруханаға жатқызылды. Қатарынан 3 күн аза тұтылды. 2010 жыл 16 наурыз. Ел тарихындағы жойқын су тасқыны. Алматы облысы Қызылағашта болған қайғылы оқиға. 43 адам қаза тапты, оның 8-і бала. 2012 жыл, 5-ші маусым, Арқан кергендегі қанды оқиға, 14 шекарашы мен қорықшы опат болды. 2012 жыл, 27-ші желтоқсан, Шымкентте ұшақтың құлауы. Ан-72 әскери ұшағы апатқа ұшырады. Бортындағы 27 жолаушының барлығы ажал құшты. 2013 жыл, 31-ші қаңтар, Скат компаниясының ұшағы апатқа ұшырады. 16 жолаушы мен экипаждың 5 мүшесі тіл тартпай кетті. Көкшетаудан көтерілген әуе кемесі Алматыға жетпей құлады. 2016 жыл 9 маусым. Ақтөбедегі ланкестік террорлық акт салдарынан 8 адам қаза тапты. Антитеррорлық операция кезінде 18 қылмыскердің көзі жойылды. 2019 жыл 28 желтоқсан. Бегейр ұшағының апатқа ұшырауы. Алматы маңында апат болып 12 адам ажал құшты. 2020 жыл 13 шілде ұлттық аза тұту күні. Қазақстандықтар коронавирус пандемиясының құрбаны болған азаматтарды еске алды. 2021 жыл 29 тамыз Жамбыл облысы Байзақ ауданында оқ-дәрілер қоймасындағы өрт пен жарылыстардың салдарынан адамдардың қазаға ұшырауына байланысты жалпы ұлттық аза тұту күні жарияланды. Жарылыстан қаза тапқан елдердің отбасы мен жақындарына ұлттық арнаның ұжымы көңіл айтып қайғыларына ортақтасады. Біз сіздермен біргеміз. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше.